Жыл басынан бері елде интернет алаяқтардың 10 мыңға жуық дерегі тіркелді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4,1%-ға көп. Бас прокуратураның құқықтық статистика комитетінің мәліметінше, көбіне халық онлайн сауда жасау кезінде сан соғып қалады. Алаяқтықтың кең тараған тағы бір түрі бұл фишинг, яғни банк карталары мен өзге де деректерге сықайлардың қол жеткізуі. Жыл басынан бері 2,5 мыңнан астам бұндай қылмыс тіркелген. Негізі интернет алаяқтық дерегі Астана мен Алматы қалаларында көп кездеседі.